ел астанасында қауіпті індеттің түн таралуы үдеп барады дәрігерлер қалада эпидемиологиялық ахуал нашарлады деп дабыл қағуда ковид жұқтырғандар саны күн сайын жүздеген адамды құрап отыр қала ауруханалары науқастарға лық толы нұрсұлтандықтарға карантин талабын сақтап көпшілік жиналған жерлерге бармау күн сайын ескертіледі дегенмен отбасылық жиын тойлар астар өткізілуде індет жұқтырғандар саны болжанғаннан әлде қайдасып кетті ел медицинасы бұл ауыртпашылықты көтере алмай жатыр дәрігерлердің өзі жұқтырып науқастарды емдейтін маман жетпей соңғы үш күнде күн сайын орта есеппен жүз елуден астам коронавирус инфекциясы ауруы түркелуде. олардың елу пайызы үндеттің белгілері жоқ түрімен ауратындар. бірінші өткен тәулік ішінде жедел жәрдем шақыру саны үш жарым мыңнан есе артып үш мың жеті жүзге 7. 2000-нан астам соғылған қоңырауға қызмет көрсетіліп екі есе артты қисықова қадым шаһарда жермадан аса вирусол коронавирус жұқтырғанын айтады елордада коронавирус анықтауға арналған тест жасанды тын салдыру аппараттарын сатып алуда себебі науқастар саны артқан сайын тест тапшы болып отыр ақылы птр тесттер 10 теңгеден болса қазір оның құны 15 бес тенгеге жетті ал тест тапсыруға кезекте тұрғандар саны ұзын сонар Дәргелер себепсіз тест тапсырудың қажеті жоқ дейді тағы айтамын отбасында дүрбеленіп ә, дүрбелеңін ә, ә, туғызбай қаналы қызметке ауыртпалық түсірмей ешқандай себепсіз тестлердің ә, қажеті жоқ тек ә, сіз ә, тек дәрігерлердің барлық ұсыныстарын орындауыңыз керек үшінші бүгінгі таңертең жұқпалы және уақытша ауырханаларда адамдар саны 1711 адам құрады бұл оның орын ыы сыйымдылығының тоқсан пайызы оның ішінде 80 адам реанимация бөлімінде ал өкпе жасандың желдету қосылған адамдар төрт есе артты елордада коронавирус жұқтырғандардың жалпы саны үш мыңға жуық болса оның екі мың бесі дертінен айығып шықты он бес адам қайтыс болды әселім қалкен ахмедияр ілиясов ттк қырық екі телеарнасы елордадан